бірінші қабатта тұрсаңыз да бәрібір лифт үшін ақы төлейсіз. Тіпті үйдің жертөлесіндегі дүкен немесе дәмхана иесі де жедел сатының қызметіне қаржы бөлуге міндетті болады. Өйткені ол инженерлік коммуникациялар сияқты үй меншігі саналады. Жаңа заңда солай көрсетілген. Сондай-ақ енді әр үйдің өз шоты болады. Онда жиналған сіз бен біздің қаржымыз тек күрделі жөндеуге жұмсалмақ. Ол қаржы жетпей қалса, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 2%-ден несие беруге дайын. Үкіметтің ойлап тапқан жаңа жүйесін әріптесім Гүлжайна Өмірбек түсіндіреді. Еліміздегі тозығы жеткен көп қабатты үйлерді күрделі жөндеуден өткізуге республикалық қазынадан 30 миллиард теңге қарастырылған. Оның үштен бірі, яғни 10 миллиарды биыл бөлінеді. Атқарушы органдар оған жергілікті бюджет қаржысын қосып, жөндеуге қажетті нақты соманы есептейді. Кейін ол қаржы тұрғындардың жасалған келісімшарт негізінде қайтарылады. Ол жинақтаушы шот есебінен өтеледі, бірақ бірден емес. Мы ограничим только по 2%. 8 жыл өткеннен кейін жинақтаушы шотқа жиналған ақша жүргізілген жұмыс үшін әкімдікке беріледі. Ал егер жинақтаушы шоттағы ақша жетпесе, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі қалған қарыз бойынша 2%-бен несие береді. Түсіндіріп өтейін, байқасаңыздар, сіздерге қазір екі шот келеді. Бірі ағымдық шот. Сол арқылы сіз қазір өзіңізге көрсетіліп жатқан қызмет үшін ақы төлейсіз. Жинақтаушы шот сіздің үйіңіздегі зейнетақы жинағы іспеттес. Ол бойынша пәтерлердің әр шаршы метрі үшін 12 теңге төлейсіз. Аталған механизммен жұмыс биылдан басталады. Ал 2022 жылдың 1 шілдесінен бастап пәтер иелерінің бірлестігінің жұмысы тоқтайды. Мынау КСК-ға көп сұрақтар бұрын туындайтын, олар үй меншік иелерінің атынан сөйлейтін, сосын барып жаңа қызмет жасайтын компаниялардың орнына өздері қызмет жасайтын, сосын барып ол қызмет жасайтын компаниялардың орнына өздері қызмет жасап, өздері солардың жұмыстарын бақылауға алатын, сосын барып ол жұмысты өздері тапсырғаннан кейін алып, өздері баға беріп, өздері ақшаларын төлейтін. Сонымен қатар, бұдан бұлай тұрғын үйлердің бірінші және екінші қабатының тұрғындары лифт үшін ақы төлеуге мәжбүр болады. Тіпті үйдің жертөресіндегі дүкен немесе дәмхана иесі де жедел сатының қызметіне қаржы бөлуге міндетті болады. Өйткені ол инженерлік коммуникациялар сияқты үй меншік саналады. Жаңа заң солай көрсетілген. Айта кетейін, бүгінгі таңда еліміз бойынша 24 мыңнан астам лифт қолданыста болса, олардың 765-і жөнделіп, 4 мыңнан астамы ауыстыруды қажет етеді. Гүлжайна Өмірбек, Әлібей Жүніс, Атамекен, Бизнес арнасы.